Шура сүресі. Рахман әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Ха мим. Айн син қаф. Уа Мұхаммед. Азиз, бәрінен үстем әрі ұлы, хаким, әрісімен әр үкімінде көптеген хикметтер болған, Алла саған өзі өзіңнен бұрынғы пайғамбарларға өз пәрменімен, міне осылай уахи етеді. Күллі аспан әлеміндегі һәм жердегі бар нәрсе бір өзіне тиесілі. Ол Али, бәрінен асқақ, бәрінен жоғары, азим, ең ұлы. Күллі аспан әлемі, оның ұлылығы мен айбатының алдында тас төбесінен шатынай жаздайды. Періштелер Раббыларына сен мінсізсің, бар мадақ пен шексіз шүкіршілік һәм ең көркем есімдер мен сипаттар бір өзіңе ғана тән деп мадақ жаудырады. Һәм одан жердегілер мүміндер үшін кешірім тілейді. Ендеше біліп қойыңдар. Алла расында да ғафур, өте кешірімді, рахим, ерекше мейірімді. Ал одан өзгелерді ие тұтып, күпірлік қылғандарға келсек, Алла оларды үнемі бақылауда және барлық істерін жаздыруда. Ендеше сен олар үшін жауап беретін, олардың кепілгері емессің. Міне осылайша, саған бас шаһар Мекке халқын һәм маңайындағы елдерді алдын ала ескертуің үшін, анығын айтқанда, оларды шүбәсіз келетін махшар күнімен ескертерсің деп арабша Құран уахи еттік. Сол күні олардың бір тобы жәннатта болса, енді бір тобы жалындаған оттың ішінде болады. Егер Алла қаласа олардың барлығын бір ғана сеніммен бір ғана өмір салтын ұстанатын бір үмбет қылар еді. Алайда ол өз хикметі бойынша қалағанын шексіз рахмына бөлейді. Ал күнәһар залымдарға келсек, олардың қамқор иелері де, қысылғанда қол ұшын берер медеткерлері де жоқ. Соған қарамастан, олардың Алладан өзгелерді ие тұтқаны қалай? Әйтсе де, нағыз ие Алла. Өлілерді қайта тірілтетін де бір өзі. Оның құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Араларында қандай да бір мәселеге қатысты келіспеушілік туса, оған қатысты айтылар ақтық үкім Алланың еншісінде. Менің Раббым Алла міне осындай. Мен оған тәуекел етіп арқа сүйедім және шын көңілден бір өзіне ғана бет бұрамын. Ол күллі аспан әлемі мен жерді жоқтан жаратып, оларды мызғыма жүйеге салған шебер жаратушы. Сендер үшін өз болмыстарыңнан жұбайлар жаратқандай, қолдарыңдағы жануарлардың да жұптарын жаратты, және сол арқылы сендерді һәм қолдарыңдағы жан-жануарларды көбейтуде. Оның бірде-бір ұқсасы жоқ. Ол сәмиғ, бәрін естуші, басир, бәрін көруші. Күллі аспан әлемі мен жердің қазыналарының кілттері де бір өзінің қолында. Ол ризық несібені қалағанына үйіп төгіп береді, қалағанына аз әрі өлшеп береді. Ол барлық нәрсені лайықты түрде біледі. Алла дінді дұрыс түсініп, дұрыс тұтыңдар, һәм дінде жік-жікке бөлінбеңдер деп, Нұхқа шегелеп тапсырған негізгі ұстанымдарды өзіңе уахи еткенімізді, һәм Ибрахимге, Мұсаға, әрі Исаға шегелеп тапсырған негізгі ұстанымдарымызды сендер үшінде дін етіп бекітті. Сенің ел жұртты берік ұстануға үндеген дініңді мойындау мүшріктерге өте ауыр тиеді. Алла қалаған құлдарын осынау хақ дін үшін таңдайды және өзіне шын көңілден бет бұрғандарды сол жолға бағыттайды. Өткен үмбеттер өздеріне ақиқатты жар салып, тура жолға бастайтын хақ ілім келгеннен кейін, сол баяғы араларындағы зұлымдық пен күншілдіктің кесірінен жік-жікке бөлінді. Егер Раббыңның құлдарына қатысты бұрын соңды айтқан, яғни оларды дәм тұздары таусылғанша өмір сүргізіп, жақсы жаман істерінің қарымын о дүниеде толық қайтарамын деген кесімді сөзі болмағанда, олардың арасында кесімді үкім баяғыда беріліп, бұл мәселеге нүкте қойылған болар еді. Ал олардан кейін келіп, кітапқа мұрагер болғандар,
яғни кітап иелерінің кейінгі буыны қолдарындағы кітапқа күмәнмен қарауда. Сен еш нәрсеге алаңдамай, адамдарды өзің түскен хақ жолға шақыр, һәм өзіңе бұйырылғандай түзу бол. Сондай-ақ, дінде жік-жікке бөлінген әлгі кітап иелерінің иығына жығылып, қалауларына ерме. Һәм мен Алла түсірген кітапқа иман келтіремін. Мен араларыңда билік айтқанда, ешкімді бай кедей, күшті әлсіз, араб, ғажам, ақ қара деп алаламай қарағылды қақ жарған әділ болуға, һәм әділдік орнатуға бұйырылдым. Алла біздің де Раббымыз, сендердің де Раббыларың. Біздің істеген істеріміз өзімізге, сендердің істерің өздеріңе. Біз бен сендердің араларыңда талас тартыстың орны жоқ. Қайткен күнде де Алла уақыты келгенде бәрімізді бір араға жинап, арамызда әділ билігін айтады. Ақыр соңында бәріміздің қайтар жеріміз оның құзыры деп жар сал. Алланың үндеуін қабыл алып, хақ дінді мойындағаннан кейін, Алла һәм оның діні жайлы бей-берекет сөз таластырғандарға келсек, олардың айтқан уәждері мен білдірген наразылықтары Раббыларының алдында түкке де тұрмайды. Оларға Алланың ашуы түседі, һәм оларға о дүниеде қатты азап бар. Ақиқатты жар салған осынау кітапты және адамдардың жақсы жаман істерін өлшейтін әділдік таразысын хақ мақсатта түсірген Алла. Қайдан білесің? Бәлкім, адамдар сол хақ кітаппен әділдік таразысын мүлдем тәрк еткенде орнайтын қиямет сағаты таяпта қалған шығар. Қияметке сенбейтіндер оның тез арада келуін тілеп, ол күнді мазаққа айналдырады. Ал иман келтіргендер болса, одан шын қорқады. Һәм ол күннің хақ екенін анық біледі. Ендеше біліп қойыңдар, қиямет сағаты жайлы бей-берекет сөз таластыратындар шүбәсіз ақиқаттан әбден аластап, тура жолдан қатты адасуда. Алла құлдарына өте шарапатты. Қалағанынша ризық береді. Ол шексіз күш қуат иесі, бәрінен үстем һәм құдіретті. Кім-дегім ақирет жемісін мақсат тұтса, яғни бұл дүниеде шын ниетпен істеген игі істерінің жемісін о дүниеде көруді қаласа, біз оның ақиретте көрер жемісін арттыра түсеміз. Ал кім-дегім қу дүниенің жемісін мақсат тұтса, яғни бар қызықты осы дүниеде көруді қаласа, оның жемісінен оған да береміз. Алайда оған ақиретте ешқандай несібе бұйырмайды. Жоқ, әлде олардың Алламен серіктес басқа да құдайлары бар ма? Және сол құдайлары олар үшін Алланың діндегі рұқсат етпеген нәрсесін шариғат шеңберіне сыйғызып беріп пе? Егер Алланың адамдарды дәм-тұздары таусылғанша өмір сүргіземін деп айтқан кесімді сөзі ақтық үкімі болмағанда, олардың араларында кесімді үкім баяғыда айтылып, залымдардың шаруасы біткен болар еді. Шүбәсіз, өздеріне һәм өзгелерге зұлымдық жасап, күнәға белшесінен батқан залымдарды жан төзгісіз азап күтуде. Алланың ақ жолынан тайып, теріс жолға түскен залымдардың қиямет күні дүниеде өз қолдарымен істеген күнәлар себепті қатты қорыққаннан дір қаққанын көресің. Алайда олар қорыққан жан төзгісіз азап бастарына сөзсіз келеді. Ал иман келтіріп, сол иманның арқасында өздерінің һәм өзгелердің жақсылығы үшін игілікті істер істеген ізгі жандар болса, нығметпен көз жауын алатын әсемдікке толы жәннат бақшаларында болады. Олар қалаған нәрселерінің бәрін Раббыларының құзырынан табады. Ең үлкен жақсылық һәм ең зор жетістік міне осы. Алла иман келтіріп, игілікті істер істеген құлдарын міне осынау зор жақсылықпен сүйіншілейді. Уа Мұхаммед, оларға мен сендерден өздеріңді осынау зор жетістікке жеткізетін хақ дінді насихаттағаным үшін ешқандай ақы сұрамаймын. Сендерден бар өтінерім осы дінге көп еңбегі сіңетін жақындарыма деген сүйіспеншілік қана деп айт. Кім-дегім сауапты іс істесе,
сол үшін оған берер сый сияпатты арттырамыз. Шүбәсіз Алла құлдары қанша жерден ауыр күнә жасаса да, тәубеге келген жағдайда өте кешірімді, әрбір жақсылық пен сауапты істің қарымын еселеп қайтарушы. Жоқ әлде олар сен жайлы өз ойынан шығарған өтірігін Аллаға теліп жүр дейді ме? Дегенмен, егер Алла қаласа сенің жүрегіңді мөрлеп тастайтын еді. Сөйтіп сен оларға ешқандай уахи жеткізе алмас едің. Анығында сенің оларға бізден жеткізгендеріңнің бәрі таза уахи. Алла жалғанды тып-типыл қылып өшіреді. Ал ақиқатты сөздермен, түсірген кітаптармен қуаттайды. Һәм сөз әрі іс жүзінде үстем қылады. Ол көкіректердегі бар сырды, яғни ондағы барлық ойлар мен ниет пиғылдарды толықтай біледі. Сонымен қатар, ол құлдарының шынайы тәубесін қабыл алады және жамандықтарды бір жолата кешеді. Сондай-ақ ол не істеп, не қойып жүргендеріңді жақсы біледі. Иман келтіріп, сол иманның арқасында өздерінің һәм өзгелердің жақсылығы үшін игілікті істер істегендердің құлшылықтар мен дұға мінәжаттарын қабыл алады. Сөйтіп, өздерінің шексіз шарапатымен олардың сауабын арттырады. Ал кәпірлерге келсек, олар үшін қатты азап бар. Егер Алла құлдарына ризық несібені үнемі үйіп төгіп берер болса, онда олар, шүбәсіз, жер бетінде әбден азғындап, озбырлық жасауда шектен шығар еді. Алайда ол ризықты өзі қалаған мөлшерде түсіреді. Өйткені ол құлдарының жай күйінен толық хабардар. Оларды әрдайым көріп, бақылап тұрады. Құлдары жауыннан үміттерін үзген шақта жауын жаудырып, тіршілік иелері үшін рахымын шарапатқа жаятын да өзі. Ол дәріптелуге, мадаққа әбден лайық болған құлдарының шын досы һәм қорғаны. Күллі аспан әлемі мен жердің жоқтан жаратылуы және сол жер мен көкке тіршілік иелерін кеңінен жаюы, оның құдіреті күшті жалғыз жаратушы екенін көрсететін ең айқын дәлелдерінің бірі. Сондай-ақ олардың бәрін қалаған шағында бір араға жинауға оның құдіреті толық жетеді. Естеріңде болсын, бастарыңа келген әрбір бәле жала өз қолдарыңмен істеген күнәларыңның кесірінен. Дегенмен, ол күнәларыңның көбін бір жола кешеді. Сендер жер бетінде Алланы шарасыз күйге түсіре алмайсыңдар. Яғни еш уақытта Алланың ерік қалауы мен үкіміне қарсы келеді, құрығынан құтыла алмайсыңдар. Сендердің Алладан басқа медеткер достарың да, қорғандарың да жоқ. Сондай-ақ, теңіздерде жүзіп жүрген таудай желкенді кемелер де оның құдіреті күшті жалғыз жаратушы екенін көрсететін ең айқын дәлелдерінің бірі. Егер ол қаласа, желді тоқтатып қояр еді, желкенді кемелер теңіз бетінде жүзе алмай тұрып қалар еді. Міне, осының өзінде әрбір өте сабырлы да шүкіршіл жан үшін Алланың құдіретінің шексіздігін әрі адам баласының қауқарсыздығын көрсететін айқын дәлелдер мен талай ғибраттардың бары даусыз. Не болмаса, жолаушылардың істеген күнәлары себепті кемелерді батырып жіберер еді. Әйтсе де ол күнә қателіктердің көбін бір жола кешеді. Ендеше, аяттарымыз жайында бей-берекет сөз таластыратындар Алланың азабынан еш қайдада қашып құтыла алмайтындықтарын біліп қойсын. Уа адамдар, бұл дүниеде өздеріңе берілгеннің бәрі қу тіршіліктің болмашы бұйым боқшасы мен өткенше сән салтанаты ғана. Ал Алланың құзырындағы нығметтер болса, иман келтіріп, Раббыларына тәуекел еткендер үшін әлде қайда қайырлы һәм мәңгілік. Олар, яғни Раббыларына иман келтіріп, оған лайықты түрде тәуекел еткендер үлкен күнәлардан һәм зинақорлық сынды жиіркенішті істер мен арсыздық атаулыдан іргелерін аулақ салады, әрі ашуланғанда ашуды ақылға жеңгізіп, ашуға тигендерді кешіреді. Сондай-ақ олар
Раббыларының хақ дінге деген үндеуін қабыл алып, оған қалтқысыз мойын сұнады, намазды кемеліне жеткізіп үзбей әрі уақытлы оқиды, және барлық істерін өзара кеңесе отырып істейді, және өздеріне ризық ретінде берген мал, мүлік, күш, қуат, ақыл, парасат, білім, тағы сол сияқты нығметтерімізден міндет етпей ізгілік жолында жұмсайды. Сонымен қатар олар жеке дара немесе қауым болып, зұлымдыққа ұшырағанда жұдырықтай жұмылып бір-біріне қолдау көрсетіп, зұлымдыққа жұмыла қарсы тұрады. Естеріңде болсын, жамандықтың қарымы істелген жамандыққа барабар жамандық болмақ. Ал енді кім-дегім жамандықты кеше білсе, һәм өшпенділікке бой алдырмай, өзіне қиянат жасаған адаммен мәмлеге келсе, ондай жанның сауабын Алланың өзі береді. Шүбәсіз, ол қиянатшыл залымдарды еш ұнатпайды. Ал кім-дегім зұлымдыққа ұшыраған соң, есесін шариғат шеңберінде қайтарар болса, міне ондай жандар айыпталуға тиіс емес, айыпқа тек ел жұртқа зұлымдық жасайтын және жер бетінде нақақтан нақақ сойқан салып, озбырлыққа баратындар ғана тартылуы тиіс. Міне соларға жан төзгісіз азап бар. Алайда кім-дегім сабыр етіп, өзіне орынсыз озбырлық көрсеткендерді кешірсе, шүбәсіз бұл табандылық пен күш-жігерді талап ететін сауабы зор іс болмақ. Алла қайсы бір пендесін арам пиғылы мен орынсыз іс-әрекеттері үшін адастырар болса, одан кейін оған қорған болар бірде-бір жанашыр дос та, қамқор ие де табылмайды. Ақиреттегі жан төзгісіз азапты өз көздерімен көргендерінде залымдардың: ойбай-ау, енді қайттік. Күнәларымыздан толық арылып, игі жандардың қатарына қосылуымыз үшін дүниеге қайта оралудың қандай бір жолы бар мекен деп зар илегенін көресің. Олардың әбден қор болғаннан, сүмірейіп қалтыраған күйде тозаққа әкелінгенін және естері шыққаннан жалын шашқан тозаққа көздерінің қиығымен алақтап қарағанын көресің. Сонда иман келтіргендер олардың қандай күйде екенін көргендерінде, міне нағыз алапат зиянға ұшырағандар осылайша өздерін һәм ет жақындарын, отбасыларын қиямет күні мұншама зиянға ұшыратып, құрдымға батырғандар деп айтады. Ендеше біліп қойыңдар, өздерінде, өзгелерді де зиянға ұшыратқан ондай залымдар бітпейтін азапта болады. Олардың Алладан басқа қысылғанда медет берер жанашыр достары да, қамқор иелері де жоқ. Алла қайсы бір құлын тура жолдан тайдырар болса, ол үшін Алланың азабынан құтылар жол жоқ. Ендеше Алладан ешкім кері қайтарады, кейінге шегере де алмайтын алапат күн келмей тұрып, Раббыларыңның хақ дінге деген шақыруын қабыл алыңдар. Ол күні сендерге Алланың азабынан құтылу үшін бас сауғалайтын пана да, жасырынатын жер де болмайды. Сондай-ақ күнәларыңнан жалтарада алмайсыңдар. Егер олар мұншама ескертуге қарамастан хақ дінді қабылдаудан бас тартып, сырт айналатын болса, «О Мұхаммед, онда сен еш мұңайма, біз сені оларды теріс жолдан күштеп қайтаратын, һәм төбелерінен төніп, әрдайым бақылап тұратын қорушы етіп жібермедік. Сенің міндетің оларға ақиқатты жеткізу ғана. Сондай-ақ сен олардың бұл қылықтарына таң қалма. Өйткені бұзылған адамнан одан басқа не күтуге болады? Егер де біз адам баласына, яғни бұзылған адамға рахымымыз түсіп, қандай да бір нығметіміздің дәмін таттырсақ, ол сол нығметтің кімнен келгенін және не үшін берілгенін ойланудың орнына соған мәз болып есіріп кетеді. Ал егер өз қолымен істеген күнәлары себепті басына жамандық келсе, онда адам баласы өзін жоқтан жаратып, ағыл-тегіл нығметке бөлеген Құдайын танымай кетеді. Күллі аспан әлемі мен жердің бар билігі мен иелігі бір Аллаға тән. Ол қалағанын жаратады, қалағанына қыз сыйлайды, қалағанына ұл сыйлайды.
яки қалағанына ұл мен қызды бірге береді. Сондай-ақ қалағанын бедеу етеді. Шүбәсіз ол бәрін білуші, бәріне толық құдіретті. Алла адам баласымен тек жүрегіне аян беру арқылы, немесе перде сыртынан оған тіл қату арқылы, я болмаса оған өзінің қалауын, уахи ететін елші, періште жіберу арқылы ғана тілдеседі. Шүбәсіз ол Али, бәрінен асқақ, бәрінен жоғары. Хаким, әр үкімі мен ісінде көптеген хикметтер болатын, теңдессіз даналық иесі. Міне осылайша, саған да өзіміздің әмірімізден жүректерге һәм ой санаға жан бітіруші рух, Құран уахи еттік. Сен одан бұрын кітаптың не екенін және иманның не екенін білмейтін дедің. Алайда біз ол рухты, Құранды нұр қылдық. Һәм сол арқылы құлдарымыздың арасынан қалағандарымызды тура жолға бастаудамыз. Шүбәсіз, сен үмбетіңді тура жолға бастаудасың. Күллі аспан әлемі мен жердің бәрі бір өзіне ғана тиесілі болған Алланың жолына бастаудасың. Естеріңде болсын, барлық істер түптің түбінде Алланың алдына барады. Сөйтіп, әрбір іске қатысты кесімді билікті Алланың өзі айтып, ақтық үкімді өзі шығарады.